Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Бүгін арнамыздан көретіндеріңіз. Бірінші сыныптың бағдарламасынан әліппенің алынып тасталып, сауат ашу пәнінің енгізілгеніне ата-аналар да, парламент депутаттары да наразылық танытуда. Қарағандыда Әлихан Бөкейхан есіміне аудан немесе көше беріле ме? Облыс әкімінің уәдесі қашан орындалады? Толығырақ бүгінгі топтамада. Қаламыздағы көзі нашар көретін балаларға арналған мектеп құрылысына жауапты мердігер мекеме басшысы прокуратура қызметкерлерінен қысым көріп жатқандығын хабарлайды. Қазіргі таңда бірінші сыныптың бағдарламасында әліппенің орнына сауат ашу пәні оқытылып жүр. Әліппенің бағдарламасы балалардың деңгейіне сай жеңілдеу болса, сауат ашудың бағдарламасы күрделі. Сондықтан мектеп табалдырығын жаңадан аттаған балаларға бұл сабақты түсіну қиын. Парламент депутаттары Бекболат Тілеухан мен Нұрлан Дулатбеков білім министріне бірінші сыныптың бағдарламасынан әліппенің алынып қалғанына өкініш білдіріп, қаншама уақыттан бері оқытылып келе жатқан оқулықты мектеп бағдарламасына қайта енгізуді сұрады. Бұған дейін оқушылар әліппе ғылым анасы деп келсе, бүгінде балалардың сауат ашу оқулығы қоғамның жарасы болып тұр. Себебі әліппенің орнына сауат ашу пәні енгізілген. Әліппеде тек әріптерді сөз құрауды ғана үйрететін. Әріптермен сөз жасам, балалардың жас ерекшелігі мен қарым қабілетіне сай болатын. Ал қазіргі сауат ашу пәнінде әріппен сөз құраудан басқа сыни тұрғыда ойлауға алған білімін сараптай білуге үйретеді. Ал мұндай сабақ мектепке енді келген балаларға ауыр тиюде. Сандуғаш Хасенова көп балалы ана. Балалары бұған дейін де әліппен оқыған және әлі де оқитын баласы бар. Білімнің негізі осы әліппе деп ойлаймын өз басым. Сол әліппеден бірдей білім алу керек деп ойлаймын бастауыштағы. Басталғанда бірінші сыныптың ата-аналары солай деп ойлаймыз. Заманына сай болып өскенін біз бәрі ата-ана армандайтын шығар. Бірақ дегенмен сауат ашу деген пәнді әліппенің бірден өзгертіп сауат ашу болып кеткенін ата-аналар өзі түсінбей отқанда әріп танымайтын бала қайдан түсінетінін білмеймін. Оқулықтар бірнеше баспадан шығатындықтан әр қайсысының бағдарламасы әр түрлі. Әр мектеп сол түрлі баспаның кітабын оқытады. Бала мектепке баратын кезде ата-аналар кітап таңдап, оны іздеп тағы сабылады. Лингвистердің пікірінше қазақ тілінде 9 дауысты дыбыс бар. И, У дыбыстары дауыссыз болып белгіленген. Ал мектеп оқулықтарында И, У дыбыстары дауысты және дауыссыз болып оқытыла береді. 2013 жылы қазақ тілінің емле ережесі шыққан. Ендігі оқулықтарда осы ережеге сүйену қажет. Алайда көптеген кейінгі оқулықтарда ғылыми дәлелденген өзгерістер ескерілмейді екен. Этикалық принциппен жазып жүрген сөздеріміз бар. Немесе кейбір бұрын бөлек жазылып жүрген сөз тіркесі ретінде жазылып жүрген сөздерімізді бірге жазылып жатқан сөздеріміз өте көп. Кейбір жағдайда екі дауысты дыбыс қатар келген біріккен сөздерді бір дауысты дыбысты түсіріп жазып жатырмыз. Осылардың барлығы соңғы емле ережесіне сәйкес ендірілсе, оқулықтарда да қателер өте көп кездесіп жатады. Яғни бір сол бір жүйеге бағынбағандықтан. Реформадан көз ашпаған білім саласында қаншама жылдан бері оқушыларға әріп танытқан, әліппенің алынып тасталғаны өкінішті. Парламент депутаттары Бекболат Тілеуханов пен Нұрлан Дулатбеков білім министрі Ерлан Сағадиевке әліппені мектеп бағдарламасына қайта енгізуді ұсынды. Тіпті Бекболат Тілеуханов Ерлан Сағадиевті жекпе-жек пікірталасқа да шақырған. Депутаттар қаншама жылдан бері оқытылып келе жатқан әліппенің мектеп табалдырығын жаңартқан балаға өте тиімді екенін ескерткен. Әліппені ойлап тапқан ұстаздардың ұстазы, қазақ халқының ұстазы Ахмет Байтұрсынов. Сондықтан да оған ревизия жасауымыз ол дұрыс емес. Бірінші сыныптың ата-аналары да кітаптың баланың деңгейіне сәйкеспейтіндігін, қажетсіз кітаптардың көптігін және сөмкелерінің 6-7 жастағы балаға тым ауыр екенін айтады. Бірінші класта да мен зерттеймін деген дәптер бар. Қалай зерттейді? Нені зерттейді ол? Осыны қандай адам түсірген? Программа очень тяжелая, на мой взгляд. Очень тяжелая. Там все одновременно, все им втирает, они бедненькие не соображают. Вот. И там много лишних учебников. Типа портфели очень тяжелые. Это естествознание, познание, познание мира. Вот эти три учебника, это вообще, извините, мусор. Сноха с работы приходит и до 10 вечера делает с ней уроки, она уже никакая. Потому что до нее это не доходит. Ей тяжело. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ұлт көсемі Әлихан Бөкейхановтың есімі бүтіндей бір ауданға беріледі деген Қарағанды облысы әкімінің уәдесі жуық арада да орындалмайды. Осыдан жарты жыл бұрын қаламыздың бір бөлігі Алаш көсемінің есімімен аталады деп жұртқа сүйіншілеп жеткізген шенеуніктер енді бұл бір-екі күнде бітетін шаруа емес дейді.
Әлихан Бөкейхановтың 150 жылдық мерейтойында өңір басшысының қаладағы Ықшам ауданға ұлт көсемінің есімі беріледі деген сөзінен кейін елдің төбесі көкке жете қуанған еді. Бірақ әкімнің уәдесінен бері жарты жыл өтсе де жабулы қазан жабулы күйінде тұр. Тіпті осы уәдесін орындамағанын қарағандылық азаматтар әкімнің бетіне де тік айтты. Мы летом вахтыға обещали, один из районов города Караганды, Октябрьский путь, переименован в район имени Алихана Бөкейханова. Прошло больше полугода. Жауаптылар Октябрь ауданын Алихан Бөкейхановтың есіміне ауыстыру жұмыстары тоқтамады дейді. Шенеуніктер 225 мың халқы бар шағын ауданның атын өзгерту үшін қанша шығын кететінін санап жатқандарын айтады. Өйткен Октябрь ауданының әкімшілігі, прокуратурасы мен полиция бөлімі секілді мемлекеттік мекемелер мөрімен құжатын бюджеттің ақшасына ауыстырады екен. Бүгін жай жергілікті халық, оған ешқандай шығын шықпайды жергілікті халықтан. Енді кейбір бірқатар заңды тұлғалар өздерінің құжаттарын ауыстыруға құжаттар шығарылады. Бүгінгі күні біздің бөлімде сол сұрақ қарастырылып жатыр. Бірақ алаш көсемі Әлихан Бөкейханов атындағы аудан жуық арада да пайда болмайтынын шенеунік сөзінің бірінде айтып қалды. Жауаптылар жылдың соңына дейін бір шешім болса, соған да қуанар едік дейді. Бірақ қандай шешім екенін әзірге айтпады. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тынымсыз жауған ақұлпаның кесірінен Қарқаралы ауданына қарасты Тоқтар, Көктас ауылдары тұрғындарының қаламен қатынас жасауы қиынға соғып тұр. Ауа райының қолайсыздығынан жауған көп мөлшердегі қарды ауыл жұрты өз күштерімен тазалауға кіріскен. Тоқтар, Көктас ауылдарының тұрғындары қолдарына күрек алып, қалың қарды өз күштерімен күреп жатқан бейнежазба әлеуметтік желілерде жүр. Ауыл жұртшылығы жұмыла жүріп, көліктеріне жол ашуда. Дәл осылай қар құрсауында қалып, жол азабын тартқан жалғыз бұл ауылдар ғана емес, осыған дейін Бүркітті ауылында да дәл осындай жағдай орын алғандығын хабарлаған болатынбыз. Қаламыздағы көзі нашар көретін балаларға арналған мектеп құрылысына жауапты мердігер мекеме басшысы прокуратура қызметкерлерінен қысым көріп жатқандығын хабарлайды. Аталмыш нысан 2007 жылы салына бастағанымен түрлі себептерге байланысты 2009 жылы тоқтап қалған. Алайда 2016 жылы құрылыс жұмыстары қайта басталды. Мектепті салуға тендерді Астана Шаңырақ 2030 компаниясы ұтып алған болатын. Компания басшылығы баспасөз мәслихатында журналистерге құқық қорғау органдарының күш көрсетіп жатқанын мәлімдеді. Астана Шаңырақ 2030 компаниясының басшысы Сергей Абдулаев брифинг барысында құзырлы органдардың санының құрылысын белгілеген мерзімде аяқтауға кедергі келтіріп жатқанына қынжылды. Оның айтуынша, бас прокуратураның ықпалымен қылмыстық іс қозғалған. Тергеу органдары құрылыс мекемесінің қаржылық құрылымын қараша айында тоқтатып тастаған. В настоящий момент мы обращаемся к вам. Қазіргі таңда біз сіздерге шағымданып отырмыз. Құзырлы органдар бізге жасаған түсініксіз тексерістерін тоқтатып, бизнесімізге кедергі келтірмесе екен. Сергей Абдулаев құзырлы органдардың үнемі тексерістерін бәсекелестердің көбейгенінен көреді. Себебі ондаған бизнесменнің арасынан жалғыз өзі топты жарып, тендерді ұтып алған. Сондай-ақ олар бірнеше рет сотқа шағымданған. Қараша айында мердігер мекемеге қылмыстық тергеу ісі басталған. Одан кейін қылмыстың есі де сезілмегендіктен ол іс тоқтаған. Ал бас прокуратура қызметкерлерінің тексерісінен кейін қылмыстық істі қозғау қайта жанданыпты. В настоящий момент проводится необоснованная проверка. Қазіргі таңда құрылыс басқармасынан заңсыз тексерістер жүріп маза бермейді. Сондай-ақ ондаған департаменттер мен бас прокуратура тексеріп жатыр. Бүгінде мектеп-интернаттың шаруасының жартысынан көбісі бітіп қалыпты. Енді ауланы абаттандыру, құрал жабдықтарын орнату, сылап сырлау сияқты ішкі-сыртқы жұмыстарын жасау қажет. Нысан маусым айында қолданысқа берілуі тиіс болатын. Кәсіпкердің пікірінше, егер тергеу тоқтатылмаса, мектеп құрылысы созыла бермек. Телеарнамыздың атынан шытырман оқиғаның себебін анықтауға бас прокуратураға сұраныс хат жіберілді. Алдағы уақытта мәселенің қалай өрбейтінін назарымызда ұстаймыз. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Ұлытау ауданы Экспо 2017 көрмесі қарсаңында туристерді қабылдауы мүмкін. Бұл туралы бүгін аудан әкімі Хамит Омаров бұқаралық ақпарат құралдары алдында берген жылдық есебінде мәлімдеді. Сондай-ақ тікелей эфирде өткен брифинг барысында Ұлытау ауданының әлеуметтік-экономикалық ахуалы баяндалды. Елбасы айтқандай, ұлт ұясы Ұлытаудың бүгінгі ахуалы қандай, экономикасының әлеуеті нарық кезеңіне төтеп бере ала ма? Осы сұрақтарға журналистер алдында жауап берген аудан әкімі Хамит Омаров өзі басшылық ететін өңірдің жағдайын қалыпты деп бағалады. Ұлт жоспары 5 институционалды реформамен
оны жүзеге асыруға арналған 100 нақты қадамды іске асыру мақсатында 16 жылы аудан көлемінде бірқатар кешенді іс-шаралар іске асырылып, ауданымыз әлеуметтік, экономикалық және рухани даму жолында жоғары нәтижеге қол жеткізіп, зор табыстарға ие болып отыр. Өткен жыл тәуелсіздіктің 25 жылдығына 25 игілікті іс-шара жоспары белгіленіп, жыл бойы осы іс-шаралар кезек-кезегімен іске асырылды. Аудан басшысының шағын баяндамасынан кейін кезек журналистердің сұрақтарына берілді. Туристік маршрут бекітілген бе? Туристік маршрут бекітілсе, туристер қабылдауға қажетті дайырсыздар. Осы енді Экспо-ға байланысты біз өзіміз ұсынысымызды бергенбіз. 4 осындай бағытта карта жасалынып, егер де қонақтар өздерінің жаны қызығушылықтан бататын болса Ұлытауға, оларға 4 бағытта гидтік, транспорттық, басқа да жағында сервистік көмек көрсету үшін бағыттар жасалған. Халыққа қолайлы. Енді Қазақстан кейінгі шетелдерге ел тасымалдап жүр. Үлкен бөлімде еттің көлемі. Сол мақсатта балмасындандыру, екі мақсатта, үшінші мақсатта балдардың дамыту жолында қандай шаралар? Бізде бірінші кезекте осы ірі қара мал, жылқы малын өсіру қазір соған бет алып келе жатыр. Оған жыл сайын тиісті көлемде субсидиялар алып отыр. Енді қазір елбасының осы күзде берген арнайы тапсырмасы бар. Осы ауылдарды өркендету үшін жаңағындай кооперативтер құру мәселесі. Сосын жеке отбасылық бордақылау алаңдарын ашу мәселесі. Сосын переработка жасайтын сүт, ет өнімдерін өңдейтін осындай цехтар ашу мәселелер қойылып отыр. Айта кетейік, ғасыр жол атанған Жезқазған Бейнеу темір жолы дәл осы Ұлытау ауданын кесіп өтеді. Нәтижесінде темір жол бойындағы ауыл халқы жұмыспен қамтылып, тұрмысын біраз түзеп алған. Облыс орталығынан шалғай жатқан ауданның өндірістен бөлек негізгі кәсібі ауыл шаруашылығы. 12 миллион гектардан аса жайылым аумағы бар Ұлытау өңірі Жезқазған, Сәтбаев, Қарсақпай қалаларын ұн, нан өнімдерімен қамтамасыз етіп отырған бірден бір аудан. Жанайдар Майкен, Олжас Қаббасов, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Адам капиталының сапасын жақсарту еліміздің басты басымдықтарының бірі. Бұл жөнінде елбасы өз жолдауында да айтқан болатын. Бүгінгі күнгі елдегі мәселелер мен денсаулық сақтау қызметінің міндеттерін нөмірі 3-ші емхана қызметкерлері талқыға салды. Денсаулық сақтау саласының қызметкерлері жиын барысында елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың биылғы жолдауда атап көрсеткен адам капиталының сапасын жақсарту тапсырмасын талқыға салды. Президент ағымдағы жылы шілде айынан бастап міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесі енгізілетінін айтқан болатын. Аталмыш медициналық сақтандыру жүйесі мемлекеттік жұмыс беруші мен азаматтардың бірлескен міндеттемелеріне негізделген. Бұл жүйенің тиімділігі әлемдік тәжірибеде дәлелденген. Сонымен қатар, ағымдағы жылы жас мамандарды даярлау және жұмыспен қамту мәселелеріне де ерекше көңіл бөлінетін болады. Біздің президентіміздің биылғы жолдауы Қазақстанның 3-ші жаңғыруы және де жаһандық бәсекелеге қабілеттік деген бойынша жүрілген. Бұл кісінің жолдауында денсаулық сақтау жүйесі жайында да көп сөздер, көп мәселелер қозғалды. Соның ішінде халыққа міндетті медициналық сақтандыру жүйесін енгізу туралы әңгіме болып өтті. Биылғы 1-ші шілдеден бастап осы міндетті медициналық сақтандыру жүйесі енгізіледі. Кездесуде мемлекет басшысының бастамасымен қолға алынған конституциялық реформаны қарастырды. Қарағандылық дәрігерлер ата заңымыздағы өзгерістерге қарсы емес екендіктерін айтты. Аяжан Ералықызы, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды арнасы. Елімізде Қазақстан ұлы дала елі деп аталатын жаңа мобильді қосымша пайда болды. Сандық технологиялар саласындағы бұл жаңа шылдықтан еліміздің географиясы, тарихы, мәдениеті, туризмі, тіпті экономикасы мен халықаралық қатынастары туралы ақпарат алуға болады. Қазақстан ұлы дала елі қосымшасы заманауи және интерактивті үлгіде еліміз туралы жан-жақты ақпаратпен қолжетімді танысу мүмкіндігін қамтамасыз ету үшін әзірленген болатын. Сыртқы істер министрлігі өкілдерінің айтуынша, бұл қосымша Қазақстан туралы бірегей кешенді ақпарат жиналған сандық технологиялар саласындағы алғашқы өнімдердің бірі. Қосымшада бұған дейін еш жерде жарық көрмеген эксклюзивті көптеген фотосурет пен бейнематериалдар бар. Қосымша Windows, Apple, Android жүйелеріне негізделген құрылғылардың барлық түрлері үшін жасалған. Веб-сайт үлгісіндегі нұсқасы да бар. Өнімді жасауға бір топ жергілікті және шетелдік мамандар жұмылдырылған. Олардың ішінде журналистер, фотографтар, видеооператорлар, дизайнерлер, программистер бар. Қосымшаны App Store және Play Market арқылы жүктеуге болады.
Хабарымызды спорт жаңалықтармен жалғастырайық. Биыл Қазақстан полициясының құрылғанына 25 жыл. Кеншілер қаласының тәртіп сақшылары бұл мерейтойды қазірден бастап атап өтуді қолға алуда. Қарағанды қалалық ішкі істер басқармасының жергілікті полиция қызметкерлері қызметтік киімдерін спорттық жейдеге ауыстырып, баскетбол жарысынан өзара бақ сынасты. Мемлекеттік әнұран мен шымылдығы түрілген іс-шараға Қарағанды облыстық ішкі істер департаменті мен Қарағанды қалалық ішкі істер басқармасының бірқатар басшылары келіп, қатысушыларға сәттілік тіледі. Қазақстан полициясының 25 жылдығына орайластырылған бұл жарыстың ішкі істер басқармасының қызметкерлері үшін маңызы зор дейді ұйымдастырушылар. Бүгін күнде енді осы біз қызметкерлеріміздің ортасында осы спортқа деген ынталарын көтеру үшін спорттық осы команда орталарындағы өздерінің командалық дайындығын көтеру үшін осылай бүгінгі жарыс өткізіліп отыр. Бір күннің ішінде жарысымызды бітіреміз деген ойдамыз. Спорттық сайысқа Қарағанды қалалық ішкі істер басқармасының жергілікті полиция қызметіне қарасты жол патрульдік полиция полкінен жасақталған 11 команда қатысты. Тек жеңіске жетуге жігерленген тәртіп сақшылары мұндай спорттық сайыстар физикалық дайындық пен ұжымдағы ұйымшылдықты арттыруға септігін тигізетінін айтады. Осы жарысты өткізіп отқан басшыларға көптен көп рахмет. Осындай жарыстар жиі болып тұрған біз қарсы емеспіз. Бізге өте бұндай жарыстар қажет. Баскетболдан өтіп отқан, волейболдан өтті алдында. Ереже бойынша 11 команда жеребе арқылы өзара жұп құрып сайысты. Жарыстың алғашқы кезеңінен бастап-ақ қатысушылар жарқын ойындарымен көзге түсіп, жанкүйерлердің делебесін қоздырды. Ал қазақша күрес олимпиада бағдарламасына кіруі мүмкін. Бұл туралы Халықаралық ұлттық күрес федерациясының президенті Қанат Бозымбаев мәлімдеді. Айта кетейік, соңғы 5 жылда қазақ күресімен кәсіби түрде айналысушылардың саны 30 мыңнан 100 мыңға дейін көбейген. Бұл тек біздің елде ғана. Жалпы қазақ күресінің даму қарқыны қай деңгейде? Арқадағы ұлттық спорт түрінің ахуалы қандай? Тілші тарқатып көрсін. Қазақ күресі биыл алғаш рет Ашхабадта өтетін Азия ойындарының бағдарламасына енді. Енді кезекте федерация ұлттық күрестің бөлімдерін АҚШ, Жаңа Зеландия, Гана, Камерун, Уругвай елдерінде ашуды жоспарлап отыр. Ал олимпиада бағдарламасына енгізу туралы Халықаралық қазақ күрес федерациясының басшысы Қанат Бозымбаев artcom.kz порталына берген сұхбатында өз пікірін білдіріпті. Олимпиада ойындарына қазақ күресі қосылуы мүмкін, бірақ бірден емес. Қосқан жағдайда қазақтың ұлттық спорт түрін әлем мойындаған деп білер едік. Біз осы бағытта жұмысты бастадық. Олимпиада бағдарламасына қазақ күресін шетелде ұлттық спорт түрін ататын көрермендердің қатарын біріктіру мен құру жұмыстарын жүргізу арқылы енгізуге болады. Бұл жолда ең алдымен жаттықтырушыларды дайындап, қаржылай қолдау қажет. Қарағанды облысы соңғы 5 жылда қазақ күресінің республикалық турнирлерде жүлдері орындардан түскен емес. Қазіргі таңда аймағымыздағы ұлттық күрес түрінің тізгінін ұстап жүрген бапкер Диханбай Битқосов те ұлттық спортымыздың қазіргі даму деңгейіне оң бағасын беріп отыр. Енді Алла қаласа ойлаймын, болашақта олимпиадалық ойынға кіру үшін әрине көп жұмыстар істеу керек. Бірақ ең бірінші біз барлық қала, аудан спорт мектептерінде ұлттық күресті ашуымыз керек. Сонда ғана ұлттық күрес дәуірде өркендеп өсіп, сонда ғана біз олимпиадалық ойындарға кіруге дайын боламыз. Тәжірибелі бапкер сұхбат барысында соңғы жылдардағы Қазақстан барысы турниріндегі біздің аймақтың сәтсіздігін де түсіндіріп өтті. Сондай-ақ алдағы уақытта арқа өңірінің намысын абыройы арқалайтын жас палуандарымыз жайлы да айта кетуді жөн санады. Мынау совет үкіметі құлағаннан кейін мықты бапкерлердің барлығы, енді олар совет үкіметінің уақытында бапкерлер, мықты спортшылар өте жақсы тұрды. Мына заманда дым болмай қалды. Содан кейін олардың барлығы әрекет болды, саудаға кетті, үйтті-бүйтті жоқ болып кетті дағы. Спорттың не екенін түсінбейтін. Әйтеуір физкультура институтын бітірген дипломы бар. Мына осылар келді дағы, содан ептеп-ептеп арылып келе жатырмыз қазір. Бір бала бар енді әлі айтпай дипломадың ғой. Фамилиясы кім? Аманжол. Анда күні кадеттер арасында мына менікі Масақаровқа ауданынікі. Соғыланың болашағынан үміт күтеміз, Алла қаласа. Биыл бітеді.
11-ші басты. Сосын қалаға келдеп отырмыз, қалаға келсе соболан дайындаймыз. Жалпы ұлттық күрес қазақ-қазақ болғалы өрістеп келе жатқан спорт түрі. Қазақша күрес бойынша бірінші әрі жарыс 1938 жылы ауыл шаруашылығы спартакиадасы аясында өткен. Сол сәттен бастап жарыс дәстүрлі түрде республика қалаларында тұрақты өткізіліп келеді. Әрі халықаралық турнирлер 1952 және 1975 жылдары Азия аймағының спортшыларының қатысуымен өткізілді. Ал ұлттық күрестің дамуы Қазақстан егемендік алғаннан кейін жаңа серпін алды. Жанайдар Майкен, Исламбек Оспанов, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Және жаңалықтарымыздың соңында хабарландыру. Қарағанды облысының прокуратурасы кәсіпкерлер палатасымен бірлесе отырып, мемлекеттік органдардың кәсіпкерлік саласындағы бақылау және қадағалау функцияларының қажеттілігіне талдау жүргізуде. Сіздердің осы салада шешілмей жүрген мәселелеріңіз, сонымен қатар аталған функцияларды оңтайландыруға немесе жоюға қатысты ұсыныстарыңыз болған жағдайда, экранда көрсетілген электронды мекенжай бойынша немесе Қарағанды қаласындағы тікелей байланыс телефон нөмірлері бойынша хабарласуды сұраймыз. Бірінші Қарағанды телеарнасының тілшілері дайындаған ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 420649 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.